Мәжіліс сот алқабилерінің қатысуымен қарайтын істер санаттарын кеңейту мәселелері бойынша заң жобасын мақұлдады. Бұл құжат соттардың қызметін жетілдіруге, соттарға деген сенім деңгейін арттыруға, сот төрелігін іске асыру рәсіміне азаматтық қоғамның қатысуын жандандыруға мүмкіндік береді. Себебі бүгінгі күні еліміздің түкпір-түкпірінен әділдік іздеп Астанаға келіп жатқан азаматтардың жанайқайына сот құлақ аспай отыр, деді депутат Жаңбыршин. Сот шешіміне шағымын айтып келгендерді президент әкімшілігі, парламент депутаттары, прокуратура, ұлттық қауіпсіздік комитеті, үкімет мүшелері қабылдайды да жоғарғы сот назарға алмайды. Осылайша жоғарғы сот президенттің ашық болу, халыққа жақын болу туралы тапсырмасын орындамай отыр, дейді депутат. А жоғарғы сотқа келген уақытта олар ешкім қабылдамайды. Жоғарғы соттың тек қана аппарат қызметкерлері шығып олармен кездесу өткізеді. Өздеріңізге жақсы мәлім. Осы әділдік іздеген адамдар өздеріне қол жұмсап, тіпті кейбіреулер өздерін жағып, осындай фактілер осы Астанада да болып, ол ерлікті жерде де осындай мәселелер болып жатыр. Соттар өздері 16 жылы съездерінде кодекс қабылдап, процессуалдық емес контактылар болмасын деп өздерін шектеп тастаған. Әдейі. Сот жүйесі бір жабық мекемеге айналып кеткен. Алайда жоғарғы сот өкілі соттың атына айтылған сынмен келіспеді. Әрине осындай тәжірибе болды, бұл дұрыс емес. Бүгін біз оны қарап осындай шешім қабылдадық, да? Келешекте біз қабылдамаймыз, өйткені ол процессуалдық контакт дейді, ол заңға қайшы. Өйткені екі жақ тарапы бар, бір жақты қабылдаса, екінші жақ риза болмайды, ондай шум не болып жатыр, сондай көтеріліс болып жатыр. Азаматтар осындай мәселемен келген кезде оларды қабылдау механизмдерін қарастыру керек сияқты. Қатып қалған ештеңе жоқ, Құраннан басқасын бәрін өзгертуге болады ғой. Бұл дауға мәжіліс төрағасы араласып, халықтың үніне құлақ асатын сот жүйесін қалыптастыру қажет екенін баса айтты. Не сіздер шешім қабылдағанда барлық жақтан сұрақ тумайтындай, наразылық болмайтындай шешім болу керек, немесе ондай наразылық туындаған кезде ол елді сенделтіп қоймай бір жерде қабылдайтын, немесе коллегиально қабылдайсыздар ма, немесе прокуратура органдарымен бірге ма, сондай мәселені қарастыру керек оны шешуін. Айтпақшы, халықтың шағымына құлақ аса алмайтын судьялардың жалақысы 1 миллион теңгеден асады. Жоғарғы соттың судьясы бүгін 1 миллион 100 алады.